Жуырда ғана инстаграмдағы оқырмандарының санының көптігімен көзге түскен Кәмшат Жолдыбаева енді бейнебаянның қаралымы жағынан да алға шықты. Оның бірге атты туындысы қаңтар айының соңында жарық көрген еді. Небары 2,5 айда миллион көрермен тамашалады. Ал оның ізін алдабайлықтармен соттасып жүрген Диана Шарапова жалғауы әбден мүмкін. Сергей Зверевпен орындаған новогодний бал бейнебаянын тамашалағандар 960 мыңға жетіп қалды. Оны алдағы уақытта байқайтын боламыз. Ал Кәмшат бүгінше алтын таққа отырды. Естеріңізге сала кетейік, мұндай жетістікке жеткен Жолдыбаеваның бұл жалғыз туындысы емес. Бұған дейін оның сүйіктің бейнеклипі де миллиондаған халықты өзіне қаратқан болатын.